Саламатсыздар ма балалар? Ана тілі пәнінің 8-ші сабағына қош келдіңіздер. Ендеше соңына дейін менімен бірге болыңыздар. Дауысты және дауыссыз дыбыстар. Бірінші жаттығу. Мәтінді түсініп оқы. Қыс мезгілі. Қыс жыл мезгілдерінің бірі. Қыста тамшылар ғажайып күйгенеді. Әдемі қар қиыршығын айналады. Олардың әрқайсысы әртүрлі, бір-біріне мүлде ұқсамайды. Пішіндері де ерекше. Дүниетану анықтамалығынан. Балалар, қыс мезгілінің өзгешелігі неде? Сұраққа жауап беріп көрейікші. Уақыт кетті. Қыс мезгілі суық және ол кезде аю секілді аңдар ұйқыға кетеді. Адамдар жаз бойы жиған тергенін қыс айында азық етеді. Қыс айы суықтығымен, өзінің ерекшелігімен көзге түседі. Қар қиыршықтары бір-біріне ұқсай ма? Балалар, қыс мезгілінің тағы бір ерекшеліктері қар жауады. Басқа қалған 3 айда жаңбыр жауса, ол кезде қар жауады. Бірақ қардың қиыршықтары бір-біріне ұқсай ма? Жоқ, олар мүлде ұқсамайды. Ендеше екінші жаттығу бойынша суретке мәтін құраймыз. Және өздеріңде мына мен секілді әңгіме құрастырып көріңдер. Қыс мезгілі. Далада Ая мен Аслан ойнап жүреді. Кенеттен торғай мен тиындарына тамақ беретін уақыттары екені естеріне түседі. Ая шымшыққа, ал Аслан тиынға тамақ береді. Үшінші жаттығу. Өлеңді көшіріп жаз. Балалар, сендер көркем, әдемі етіп жазасыңдар, е? Ендеше мына өлеңді мәнерлеп оқимын және көшіріп жазып алыңдар. Күзде шөбі жұтаған қыр көмілді ақ қарға. Майыстырып бұтағын ақ тон киді бақтарда. Әнуарбек Дүйсенбиев. Қараңдаршы, дауысты дыбыстардың астын сыз дейді көшіріп болғаннан кейін. Күзде барлық өлеңнің мағынасын түсіндіріп кетейін. Күзде барлық шөптер жұтайды. Жұтау деген бұл қурап, жапырақтар қурайды, сарғаяды, түседі. Ал желтоқсан айы кіргендіктен қыс мезгілінің 1-ші айы кіргенде бізге қар жауады. Барлық қарлар бұтақтарға тұрып қалады. Естеріңде ме, ата-аналарың терезеден немесе сабаққа бара жатқанда қыраулар түсіп тұрады таңертеңгіліге. Майыстырып бұтағын ақ тон киді бақтарда. Бүкіл бақ, айналалар бұтақтары майысады, өйткені ауырлық сезімі пайда болады. Сондықтан дауысты дыбыстардың астын сызып қойыңдар. Бұл жерде дауысты дыбыстар қайсы? Мен біріншісіне ғана жауап беріп кетейін. Екінші, үшінші және төртінші жолдарын өздерің міндетті түрде қараңдар. Күзде. Қандай әріп еді бізде? Дауысты дыбыс жарайсыңдар. Қандай әріп? Дауысты. Дауысты, е? Дауысты. Жұтаған. О дыбысы және А дыбысы, тағы да ған дегенде А дыбысы. Ал қалған бөліктерін өздерің дәптерлеріне жазып алыңдар. Балалар, ендеше біз кері байланыс орнатайықшы. Қалай қарайсыңдар? Мына бала құсап супер қаһарман болып ұшып, сұрақтарға жауап береміз. Ендеше қыс мезгілінде неше ай бар? Дұрыс айтасыңдар. Қыс мезгілінде 3 ай бар. 3 айды атап көрейік. Ендеше желтоқсан, қаңтар, наурыз. Бұл қыс айларына жата ма? Жоқ, бұл қыс айлары емес. Ендеше дұрысын комментарийға қалдырып кетіңдер. Желтоқсан, қаңтар, соңғысы қандай болатын? Міндетті түрде қалдырыңдар. Менімен бірге болғандарыңа рахмет. Сау болыңыздар. Слайд группасына қосылғыңыз келсе, комментарийді номерге қалдырыңыз.